бүгінгі волейбол Атырау облысы ішкі саясат басқармасының қолдауымен өтіп жатыр. Жастар таңдауы Атырау қоғамдық бірлестігінің ұйымдастыруымен. Жалпы біздер 2017 жылы Атырау Студент Юнион деген ұйым ашқан болатынбыз. Осы облыстық деңгейдегі студенттердің басын қосатын бір алаң ретінде соның төңірегінде өтіп жатқан Асу Кап деген волейбол турнирі. Осы белсенді жастардың басын қосқымыз келеді, бір-бірімен кездесіп, бір-бірімен араласып, кезінде де осындай процесстер болды. Соның нәтижесінде оқу орындары, мысалы, агроколледж бен политколледж бірге жұмыс жасады, қасында кеп колледж бар деген секілді сол мақсатта ұйымдастырып жатыр. Қазірдің өзінде 14 команда бар. 13 команда қаладан келген команда, бір команда Индер ауданының оқу орнынан келген құрама. Жалпы 100-ден аса студент қазір қатысайын деп жатыр осы жарысқа.